Сәлем баршаға. Мен спорткарларды жақсы көрем. Тек қана қымбат көліктерге шолу жасағым келеді десем, аудиториям мынандай болушы еді. Кез келген техника назарда болуға лайық. Геліктен кейін УАЗ-ке шолу сұрағандар бар. Мархабат. Патриоттың осал жерлері көп, бірақ жақсы тұстарда баршылық. Мен модель жайында баяндап берем, ал сіздер өз түйініңіз шығарасыз. Келістік пе? Бастаймыз. Тарихта тұңғыш рет УАЗ автомат қорабын орнатты. Аха, аяғының астында үш емес, екі педаль. Ең бастысы, мұнда толық жетек, көліктің рамалық конструкциясы сақталды, оффроудтық мүмкіндіктер артқан, бірақ алдымен мотор жайында. О, торсиончик жаман емес. Ең биік орналасқан мотор қақпағы номинациясында УАЗ-ик жеңімпаз атанатын сияқты. Ақылым заманнан бері таныс ЗМЗ моторы, бірақ патриоттікі ЗМЗ Pro деп аталады, өйткені басы өзгертілген. Бәрі үлкен массивті кәнгі танктың детальдар сияқты. Үлкен әріптермен климат контроль деп жазылған. Маның ішінде вахтерші отырған сияқты. Кто там деп? Ең көне детальдардың бірі менгерік механизмінің редукторы. Баяқтан қойылып келе жатыр. Сонымен қатар, бұл жерде шетелдік агрегаттар, детальдар өте көп. ESP, ABS, волюметр Bosch-тікі. Машина жетілдірілді, таяуда Америкада сатыла бастады. Жоқ, предзаказ кетті, америкалықтар тапсырыс беріп жатыр, және ол жақта V8 қойылуы мүмкін дейді. Нақты жүрегі жайында айтайын, қозғалтқыш көлемі 2.7, отын бүркуі инжекторлы. 4 цилиндрге 16 клапан, АИ-92-ні жатырқамайды. Орыстардың тисе терекке, тимесе бұтаққа деген принципін білеміз ғой. Терекке тиді. Қалайша? Патриотты жақсарту мақсатында француздың пунч трансмиссиясы орнатыла бастады. Зым-зымен әдемі үйлескен ғой, өздері таңғалды. GM концернінің қарабасы расында мықты. Гидротрансформаторлы классикалық автоматтың ресурсы сұмдық, тіпті 500 ньютон-метр моментке дейін көтереді ғой. Қаз тексереміз жолда. 2.7 Prado-ны көбісі жақтыра бермейді тартысы үшін. Ендеше 2-3 есе артық төлеп не керек? Альтернатива бар болса. Тура сол функционалды патриот орындап береді. Аңырап жүріп қалаған жеріңе жеткізеді. Панты құмар болмасаң, салондағы бір артық комфорт қажет болмаса, тамаша вариант. Патриот патриот болғалы 2005 жылдан бері айтарлықтай өзгеріс болған жоқ. Соңғы итерациясы модельді қалаға бейімдеді. Бұда енді автомат бар 6 сатылы, айтпақшы 5 сатылы механикамен де жұптасады, 2.7-сі ол жайында айтамыз. Қалада көреміз машинаны оффроудта, және философия жайында біраз баяндасақ. Алдымен экстерьері. Орыстарғана көті 4 бұрыш, алды дөңес машинан жасай алады. Бірден айтам, көліктің бағасы 9 миллион 700 мың тенге, сондықтан кейбір кемшіліктерін кешіруге болады. Ол қандай кемшіліктер? Мына детальдардың түйіскен жерлері қалай болса солай, бір-біріне сәйкес келмейді. Саңлаулар әртүрлі, мына жерде адамның басы өтеді, мына жерде есектің басы өтеді, ал мына жақта тіпті саусақ сыймайды. УАЗ-ик нағыз әскери көлік екені байқалады. Лак бояу қаптамасы сын көтермейді, әрине, мынаның бәрі пластиктен ұшып кетуі мүмкін біраз уақыттан кейін. Алайда ол кімге қызық? Көлік ауылға арналған ғой, ол үнемі кір болу керек. Жаратылысынан солай. Мына қара радиатор торын көрсеңіз, автомобильде автомат орнатылған деген сөз. Механикада бұл сұр түсті. Бесінші есігі дәу жер үйдің дарбазасы сияқты ашылады. Өкінішке қарай, мына жерде амортизатор жоқ. Егер жел соғатын болса, мына есік көлік иесін ғана емес, маңайдағы біраз машинаны жапырып кетуі мүмкін. Екінші қатар орындығы жиналмаған күйінде 600 литрден астам орын бар. Мыналарды түсірсек, 1350 литр. Сұмдық орын көп. УАЗ-ик негізінде ауылдық адамдарға арналған ғой. Мына жерде қойды жатқызған күйінде емес, төрт аяқтап тұрғызып, бір емес, бірнеше қойды тасымалдауға болады.
Салонның атауы Made in Russia. Это Россия! Барлығы балтамен шауып жасалғандай. Орын көп сияқты, бірақ эргономикасы миластырылмаған. Ұсақ түйек заттарға қалта аз. Қуантарлық жайттыр. Орындық маған қатты ұнады. Рикаро сияқты қомынау кәдімгі. Диваны ұзын, аяқ қанғайлы. Мультифункционалды рөлде түрлі түймелерді көріп тұрмын. Тіпті круиз контроль батырмасы бар. Бұл да қуантарлық жайт. Саймандар панелі комбинацияланған. Ортада 2.5 дюймдық ақпарат таблосы. Неге бір немесе жарты дюймдық қылмаған? Ақшан үнемдеген ба? Ең сорақысы, жігіттер, қараңыздар. Бұл жерде суточный пробег дейді, тәуліктегі жүріс. Рейндж қаншалықты жылдамдықпен келе жатқанын көрсетеді, бірақ сұйық отын тұтынуын көрсетпейді. Уаз. Не болды, қорқасыңдар ма? Шынайы сұйық отын тұтынуды көрсетуден. Паспортта 10-11 литр жетті деп көрсетілген. Олай емес екен, кеше трассада тексердік, 14-15 литр. Бірақ оның өзі де жаман емес қой, ұялатын несі бар. 7 дюймдық мониторы бар мультимедиа системасының өз навигациясы бар. Navitel деп аталады. Оған Қазақстан, Ресей және Беларусьтің навигациялық карталары енгізілген. Сеть ұстамайтын жерде интернет жоқта Navitel жұмыс істеп тұрады. Мұнысы ұнады. Ауыл аймақта өте пайдалы зат. Артқы көрініс камерасын дәл осылай орнату кімнің ойына келдікен, зауыттағылар нешегет. Бұл артқы көрініс камерасы емес. Артқы сол жақ көрініс камерасы. Өйткені монитор оң жақта мына 5-ші қосалқы дөңгелек кофрасының көрінісін трансляциялайды. Зато 5-ші дөңгелекті біреу тік кетті ма жоқ па, соны біле аласың. Есесіне парктроник бар. Құдайға шүкір. Патриотта әшейін кондиционер емес, климат контроль жүйесі. Өкінішке қарай екі аймақтық емес. Ресейде шолу жасаумен айналысатын сақалды әріптесім бар, барлығыңызға таныс. 2 жыл бұрын патриотқа шолу жасаған кезде мынандай ақауды байқаған. 25 градусқа температураны қойып, авторежимін қосқан кезде кондиционер автоматты түрде қосылатын. Бұл ақау қателік қазір жойылды. Бірақ кеше жүріс кезінде басқа нәрсені байқадым. 21 градусқа температураны орнатсаң суық үрлейді, 22-де қыж-қыж қайнатып мына жерді монша қылады. Сонда патриоттың климат контролі шұғыл континенталды болып тұр ғой. Байқадыңыздар ма, көліктің арты сәл отырған. Қалаға бейімдеу үшін ресордағы үш пластинаның біреуі алынды. Сонда да көлік ұшқалақ, жолда шоқаңдай. Өйткені машинаның бір емес екі мосты бар. Қалаға қанша бейімдесе де, ұшқалақ көлік. Басты жастыққа тақасаң, миың шайқалуы мүмкін. Немесе, УАЗикте не қабат боласың. Жүз кезінде жұмсақтығына әңгіме жоқ. Екінші қатар жолаушылары артқы стабилизатор мен амортизатордың жұмысынан, ресордың қызметінен ләззат алады. Баяу жүріс кезінде. Менгеректің гидрокүшейткіші бар. Амортизаторы жақсартылған алдыңғы аспанның стабилизаторы пайда болды. Бірақ сонда да рөлдің кері байланысын ашар. Оңға бұру үшін мысалы, оппа, мүмкіндік бере ма? Мен мінекей, қараңыздар, қанша бұрдым. Кешігіп барып, машина оңға бағыт алды. Олай болмау керек. Ойе бар, артында қанша орын бар. Сәукелемен отыруға болады ғой, немесе шлеммен, танк деген сияқты. Әрине, рамалық конструкция үшін дизайныңыз биікте, бірақ едені түзу, жүгіруге болады мына ішінде. О, мынаны қара, Макс, орындықты жылыту жүйесін артына да қосыпты. Және вентиляциясы бар екен. Орындықтың емес әрине. Бұл пештің вентиляциясы. Шын тақтыру, екі стақан қойғышымен. Бір сөзбен, сіз аңшылық, саятшылықты жақсы көрсеңіз, арасында достармен балық аулаған дұнатсаңыз, тамаша вариант. 9 миллион 700 мың теңгеге мынандай комфортты біздің нарықта ешкім ұсынып жатқан жоқ. Мінекей, Ульяновск автозауытының басты мақтанышы – автомат селекторы. Автоматтың жұмысына мен таға алмайсың. Сатыдан сатыға алмасу, чөтке, тебу, діріл деген атымен жоқ. Алайда мотордың мұна ақырған дыбысы
адам чоштуу мүмкүн. Бул биринчиден ЗМЗ моторунун характеристикасы, жаратылысынан сондай. Экинчи маселе дыбыс изоляциясы. Патриотта дыбыс изоляциясы жок деп айтып болот. Консольда не көрүп турмун? Жүрүс режимин жана жетекти таңдайтын шайба туура ортада орнотулган. 2H, 4H, төмендетілген 4L, орындық жылыту түймелері, парктроникті қосу сөндіру батырмасы және рөлді жылыту функциясына жауапты мынандай түйме бар. Логика бойынша УАЗ-ның оң жақта қалтасы дәу болу керек, мынаның ішіне редуктор сиятындай. Қараңыздар, дым орын жоқ, А4 форматындағы қағаз сыймайды. Зато USB порт бар мынандай, салбырап қалған. Секциясы суытылады екен мына система арқылы. Панельде артқы алдыңғы терезенің жылыту батырмасы DSC off және ESC, TCS, ABS сияқты электронды көмекшілерді қосу арқылы ось аралық дифференциалды бұғаттау, артқы дөңгелек аралық дифференциалды бұғаттау имитациясын жасайтын off-road батырмасы бұл жолсызда өте қажет. Машинаны оффроудта тексеру үшін Қапшағайға келдік. Патриот қалада өзін бөтен сияқты сезінеді. Расымен ебедейсіз, өте үлкен, көлемді машина. Ал оффроуд бұл нағыз стихиясы. Патриот мынандай қызықтар үшін арналған. Ихуу! Дайынсың ба, Макс? Әне! V8-6-2 болғанда ғой Патриотта, 150 жылқы деген аздау. Бірақ чип-тюнингке бұл машина бейім, күлгілі естілсе де айтайын. Бұдан 150 емес, 170 аттың күшін шығаруға болады. Қараңыздаршы, өкпесі ашылып отыр. Астыңда тас па, құм ба, ұрмайсың. Танк сияқты ғой. Макс, нанғара, біреудің ланжерон бөлшегі жатыр ғой. Буксировка құлағымен бірге жолып алған ғой мынаны. Оффроудқа келгенде абайлаңыздар, бес қаруың сай болу керек. Мысалы, Патриоттың кіру және шығу градусы идеал. Қараңыздар, ештеңе тимейді. Артқы жағын көрсетейік. Қанша? 30-40 сантиметр бар әлі жерге дейін. Міне, нағыз оффроудқа арналған көлікте болсын айтады. Баяғыда УАЗ-ты басқару кәдімгі жұмыс болатын, әскери борыш сияқты. Қазір бәрі жеңілдеді. Патриоттың раздаткасы Индияда жасалған. Үлестіру қатынасы 2:48. Мұндай жақсы агрегатты орыстардың өздері жасай алмайды, сондықтан дайын өнімді біреуден сатып ала салу әлде қайда тиімді. Автоматы бар жол талғамайтын көлік сегментінде 9-10 миллион теңге баға диапазонында Патриотқа қарсылас жоқ. Расын айту керек, тек қана жүрілген Прадо немесе Патрул конкурент болуы мүмкін, бірақ олар жаңа емес қо. Ол ма? Бұған артқы дифференциалды бұғаттау жүйесін орнатуға болады, 400 мың теңге бағасы. Опцияны таңдау кезінде мультимедиадан көрі сол әлде қайда маңыздырақ. Я, бәлкім Патриотта шетелдік көліктердегідей Mood, Sand, Snow сияқты оффроудтық режимдер жоқ шығар, бірақ толық жетек онсызды жұмыс істей береді. Басы қазір тартысты сплениямен реттеудің қажет жоқ. Мұнда екі ақ педаль газ және тежеуіш. Қимайсың сен, қимаймын мен де, жоқ сезімді қорғаймыз неге. Қиналдың сен, қиналдым мен де, мен екемес боламыр сен де. Әлем! Мен байқауымша УАЗ-ке сыйластық бар екен. Енді тегін адам қалаға УАЗ-пен келмейді ғой. Бірдеңе ұнамай қалса тоқтатып алып монтировкамен бастан гангреткізуі мүмкін. Сонымен тоқетері, әлемде бұндай көліктер аз қалды. УАЗ баяғыша оффроудта мықты және қалаға аздап бейімделіпті.
Патриоттың аудиториясы кең, тұтынушысы ешқайда кеткен жоқ. Ауылда кісілерге бұндай машина керек, дәл осындай бағамен. Сондықтан өмірін жалғастыра береді. Бүгінге осы, видео ұнаса лайк бас барнаға жазылыңыздар, келесі жолы қандай марка моделіне шолу қалайсыздар. Пікірлерді ескерем, келесі көріскенше.